Ассалому алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Көгілдір отын қызығын көріп отыр. Талдықорғанда 12 мыңнан аса абонент табиғи газға қосылып алған. Енді тағы 5 мың отбасы кезекте тұр. Пандемия бұл іске аздап кедергісін келтірді, десе де жоспарланған жұмыстар біртіндеп жүріп жатыр. Қимылдаған қырасат, газ кіргізуге талпынғандар көгілдір отын қызығын көріп отыр. Бірі Герасименкалар отбасы. 73 жасар қария алдағы қыста отын көмір тасып қиналмайтын болдық деп мәз. Мен зейнеткермін. Жұбайымыз екеуміз бил табиғи газ қостық. Шамамен 400 мың теңгеден асты. Егде адамдар үшін ең бастысы денсаулық қой. Көзіміз ашылды. Ауыр шөлікпен көмір тасып әбігерге түспейміз. Жақсы болды. Жылыту маусымдағы шығын көмірге қарағанда арзанырақ шығады. Газға қосу туралы сұраныс бергеніне 18 күн ғана өтіпті. Газдандыру ісіне жауаптылар дереу хабарласып, үйіне көп күттірмей көгілдір отын кіргізіп беріпті. Санитарлық қауіпсіздік шараларын сақтады дейді. Жалпы қазір газға сұраныс беру онлайн үрдісінде жүзеге асып жатыр. Электронды пошта, болмаса WhatsApp, Telegram сынды мессенджерлер арқылы тапсырыс беруге болады. Мамандар бүгінге Талдықорған қаласы 30%-ға газдандырылды дейді. Осы жақын арада Ембек, ынтымақ, еркін ауылдары газға қосылады деп күтіп отырмыз. Сол ауылдарды қосылу жұмыстары жүргізіп жатыр. Осы жылдың аяғына дейін тағы шамамен 3-5 мың абонент газға қосылады деп күтеміз. Ескерер тұсы, үйге газ кіргізу үшін жалпы құнының жоқ дегенде 30%-ын төлеу қажет. Қалған бөлігін 6 айға бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Мамандар есебінше көгілдір отын қолданысы арзан. Қатты отын шығынынан 42%-ға арзан түсет. Бүгінге Талдықорған қаласы бойынша 55 мың абонент бар. Жауапты тұлғалар кешенді газдандыру ісін мейлінше шапшан жүргізуге тырысып жатыр. Корона індет істерін біршама тұсап тұрғанын жасырмайды. Әйтсе де жұмыстарын доғармақ емес. Тұтынушылар талабынан шығуға мүдделі. Мадина Берқызы, Еламан Райымбеков, Ғабит Хабдрахман, Жетсу телеарнасы. Дәрі-дәрмек бағасы жіті бақылауда. Облыста құрылған арнайы мониторинг тобы бұл жолы Жамбыл, Қарасай, Еңбекшіқазақ аудандарында болды. Дәріханаларды аралап, бағаларды бағамдап, жағдайды саралап қайтты. Тумысынан дүрлігуге бейім халық екеніміз рас. Бұл жолда індет басталғалы халық негізді негізсіз әрекетке көшті. Алаңдатқан алдымен медициналық бетперде, енді алғашқы қажеттілік дәрі-дәрмек. Тиісінше оларға сұраныс артқан сайын препараттардың бағасы шарықтап шыға келді. Апта бұрын жасақталған мониторинг тобының мақсаты да сол. Дәрі құнының негізсіз өсуіне жол бермеу, алып сатарлықпен айналысқандарды құрықтау. Олардың назарына бұл жолы қаскелең қаласы ілікті. Мегаполис маңындағы аймақта баға саясаты тұрақты, тапшылық байқалмайды. Пандемия кезінде 1000 теңгеден астам сауда жасаса, мысалы клиент, біз бесплатно доставка жасаймыз. И маска қазір бесплатно таратылып жатырды. Бәрі дәрілер жеткілікті. Ал Еңбекшіқазақта жағдай керісінше, кіргенінақ дәріхана сөрелерінің босап қалғаны байқалады. Дәл қазіргі шақта халық сабылып іздеп жүрген метрит, аскарбин қышқылы, асперин, парацетамол табылмады. Жауаптылар мұны қоймадағы жетіспеушілікпен түсіндірді. Сұраныс жасадық, жеткізушілерде болмай жатыр деді. Күн сайын аудандағы дәріханаларды аралап шығамыз. Бағаны негізсіз өсірген, қымбаттатқан директор келмеді. Бірақ өздеріңіз көргендей тапшылық бар. Вирусқа қарсы препараттар әлі келмей жатыр. Тапшылық көрінісі Жамбыл ауданында да сезіледі. Жоғарыда айтқан вирусқа қарсы препараттар мұнда да жоқ. Дәріхана басшылығының айтуынша алдағы демалыс күндері сатылымда болады. Жалпы өңірдегі жағдай тұрақтандыру мақсатында облыстық әкімдікпен тауарлар мен қызметтер сапасын бақылау департаменті және кәсіпкерлер палатасы өзара меморандум жасасқан. Қабжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Еңбекшіқазақ, Қарасай ауданынан. Облыста жолда қабылдау республикалық акциясы жүріп жатыр. Тәртіп сақшылары тұрғындардың көкейтесті сауалдарына жауап беруде. Талдықорғандағы шара өңірдегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы мекемесінің алдында ұйымдастырылды. Мамандардың айтуынша, халықтан шетелден әкелінген көліктерді рәсімдеу, автокөлікті тіркеу, айыппұл мәселесі мен жол жүру ережесіне қатысты сұрақтар жиі түседі. Мұнан бөлек полицейлер үйден шыға алмай отырғандарды да назардан тыс қалдырмады. Олар әлеуметтік желі арқылы
тікелей эфир ұйымдастыруда. Барлық сұрақтарға дереу жауап беріледі. Сонымен қатар, Ішкі істер министрлігінің арнайы сұрақ-жауап сайтына да үздіксіз жұмыс істеп жатыр. Жолда қабылдау акциясы бізде қазір Алматы облысының бүткіл өңірлерінде болып жатыр. Ол сұрақтар бойынша сіздер полиция басқармаларының фронт офистеріне барып келіп сұрақтарыңызды қоюға да болады. Және мына халыққа қызмет көрсету орталықтарында жана алдында қайталап өткендей онлайн режимде сұрақтарыңызды қоюға болады. Келмей-ақ, үйден шықпай, мына карантинге байланысты. Жаман айтпай жақсы жоқ. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1707 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәуліктен анықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 67 мыңға жуық. Оның 41 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған. Індет дес бермей тұр. Бүгінде әлемде 13 миллион 700 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 578 мың адам көз жұмған. Дәрігерлерде арпалыспақ жатыр. 8 миллион 1170 мың адамды айықтырып алды. Кезек жақан жаңалықтарында. Әлем ғалымдары жаппай коронавирусқа қарсы вакциналар ойлап тауып жатыр. Бірі АқШ. Америкалық дәрігерлер аты жаман дертке қарсы вакцина сынақтан сәтті өткен мәлімдет. Зерттеушілердің айтуынша екпе келген 50-ге тарта еріктінің ағзасында вирусқа қарсы иммундық жүйе қалыптасты. Тәжірибеге қатысқандардың денсаулығына ешқандай зиян тимеген. Тек кейбірінде әлсіздік, бас, бұлшық еттерінің ауруы байқалған. Нәтижесінде екі дозадан кейін адамдардың бойында ауруға қарсы антиденелер көбейген. Мамандар әлі зерттеу жұмыстары жалғасатынын айтады. Папуа Жаңа Гвинея жағалауында қуатты жер сілкінісі болды. Бұл ел тынық мұхиттың оңтүстік батыс бөлігінде орналасқан. 7,3 балдық жер асты дүмпуі Кокоди қаласынан солтүстікке қарай 119 шақырым жерде тіркелген. Ошағы 85 шақырым тереңдікке жеткен. Әзірге зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Гонконгта медициналық бетперде тақпағандар айыппұл төлейді. Жергілікті билік аймақта COVID-19-дың таралуын тежеу үшін санитарлық талаптарды қатаңдатып жатыр. Жаңа ережеге сай тұрғындар әлеуметтік арақашықтықты сақтауы тиіс. Үкімет індеттің екінші толқыны басталуы мүмкін деген болжам жасады. Сондықтан елде карантин жарияланған. Сәйкесінше спортзалдар, сән салондары, тамақтану орындары, сауда орталықтары жұмысын тоқтатты. Топтаманы ғалымтар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.